Британиялық саяхатшы электромобильмен Қазақстанға жасаған ұзақ мерзімді саяхатынан оралды. Сапар барысында Крис Рэмси ұлы дала елінің әсем табиғатын аралап, Астанадағы ЭКСПО-2017 көрмесінде болып қайтты. Лондонда саяхатшымен тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сұхбаттасқан еді. Шілде айында британиялық саяхатшы Крис Рэмси электр көзінен қуат алатын мына көлігімен Лондоннан Астанаға ұзақ сапарға аттанды. Leaf ATV электромобилі Қазақстанға жетем дегенше 1600 километр қашықтықты өткерген. Крис қоршаған ортаны ластамайтын көлік құралдарын және жабайы табиғатқа байланысты тұрақты туризмді насихаттаумен айналысатын компанияның негізін қалаушы. Біздің мемлекетке келер алдында ол Австрия, Түркия, Грузия және Әзербайжан елдерін аралаған. Кристің айтуынша, Қазақстанда ол тылсым табиғат пен жайдары мінезді адамдарды көріп риза болған. Жергілікті халықтың көрсеткен қонақ жайлылығы бізді тәнті етті. Қазақстан біз барған елдердің ішінде оқ бойы озып тұр. Елдеріңізді өте ұнатып қалдым. Мәдениеттеріңіз отбасылық құндылықтарға құрылған. Сіздерде көп балалы және туысқандармен тығыз байланыста болу, әрі үлкендерді сыйлау өте жақсы дамыған. Біз ұлттық тағамдарыңыз, қымыз, шұбат және бауырсақтардың дәмін көрдік. Сапар барысында Крис Ақтау, Ақтөбе, Атырау, Қостанай, Көкшетау және Астана қалаларында болған. Елордамызда саяхатшы Экспо-2017-ге қатысып, оны түгел тамашалапты. Көлемі және мазмұнына тәнті болған ол, көрмеден ерекше әсер алғанын айтады. Қазақстанның ұмтылысы таңғалдырады. Көрген білгенімнен, мұнай мен газ тәуелділігінен болашақта құтылатындығымызға көзім жетті. Бұл әрине қуантады. Қазақстан бұл мәселе бойынша әлбетте алға басып барады. Кристің электромобилі жаңа емес, бірақ бұл жайт ұзақ қашықтықтарды өткеруге кедергі болмады. Қазақстандық тарап көлігін қуаттандыруға қажет барлық жабдықтармен қамтамасыз етіп отырған. Ол елдің әсем жерлерін тамашалап, жаңа достар тапқанына қуанышты. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін.